Қазақ тілі. Күш кеміді, айбынды ту құлады, кеше батыр, бүгін қорқақ бұғады. Ерікке ұмтылған ұшқыр жанды кіскенде, қан суынған жүрек солғын соғады. Қыран құсты қос қанаты қырқылды, күндей күшті күркіреген ел тынды. Асқар Алтай, алтын ана есте жоқ, батыр хандар, асқан жандар ұмтылды. Ерлік, елдік, бірлік қайрат бағардың, жауыз тағдыр жойды бәрін не бардың. Алтын күннен бағасыз бір белгі боп, нұрлы жұлдыз бабам тілі сен қалдың. Жарық көрмей жатсаң да ұзақ кен тілім, таза терең өткір күшті кең тілім. Тарап кеткен балаларыңды бауырыңа, ақ қолыңмен тарталарсың сен тілім. Автор Мағжан Жұмабаев.